Жамбыл облысында қаптаған шегірткені жою үшін шетелден арнайы мамандар шақыртылды. Италиялық және америкалық ғалымдар зиянкестермен күресті химиялық жолмен емес, биологиялық тың әдіс арқылы жүргізбек. Бұл тәсілдің тиімділігі қоршыған ортаға еш зияны жоқ көрінеді. Қазір олар дронмен зерттеп мониторинг жасап жатыр. Бүгінгі күнге дейін 20 мың гектар алқапты тексеріп, талап өсімдіктерін сынама ретінде жинап алды. Айта кету керек, өңірде мароккалық шегіртке өткен жылы 8 мың гектар алқапқа таралса, биыл 63 мың гектарды жайлап алған. Әсіресе Байзақ, Жамбыл, Талас аудандарында көбейіп кеткен. Қазір химиялық дәрілеу жұмыстарының 70% аяқталды, оған 17 арнайы техника мен 3 ұшақ жұмылдырылған. Жалпы облыста 120 мың гектардан астам жерді өңдеу жоспарланып отыр. Мордронин бір сағатта 400 гектар зерттеп анықтайды екен. Ол өте тиімді. Өйткені мынау сол 400 гектар жерде біздің мынау болжамдағы десем орталық мамандары 5-6 сағат тексеру анықтау жұмыстарын жүргізеді. Сондықтан бұл да жаңа технология өте даже қуантады. Биологиялық әдістің тиімділігі өте жоғары. Түрлі химиялық дәрдәрмектің орнына биоагент, яғни басқа паразит жәндіктер жіберіледі. Олар тек зиянды организмдер мен арам шөптерді жейді. Ал қорегі таусылған соң өздігінен жойылып отырады. Қазір зиянкестердің қауіптілігін анықтау үшін таралу аумағын зерттеп жатырмыз. Әр уақытта мониторинг жасалып отыруы қажет.